Оңтүстік Қазақстан медициналық академиясы 11-12 қазан күні өзінің 40 жылдық мерейтойын атап өтеді. Және осы іс-шараға байланысты алыс жақын шетелдерден 250-ге жуық делегат шақырылған. Олар бұл шарада қазіргі таңда орын алып жатқан өзекті мәселелерді талқылайтын болады. Конференцияның ашылуына Қазақстан Республикасының денсаулық сақтау вице-министрі Олжас Әбішев, Шымкент қаласы әкімі Ерлан Айтаханов пен Оңтүстік Қазақстан мемлекеттік академиясының акционерлік қоғамының құрылтайшысы, профессор Халықаралық инженерлік академиясы және Ұлттық инженерлік академиясының академигі Сейтжан Сейтжанов қатысты. Бірінші болып ғимаратта жаңадан ашылған мұражайға ат басын бұрды. Мұражайға өз тарихында бірнеше рет атын ауыстырып үлгерген оқу ордасының жәдігерлері мен оқытушы құрамдарының суреттері қойылыпты. Мына жерде біздің жатақхана, бұрыннан келе жатқан. Осы жатақханамыз Есболған Тегісбаев істеп жүрген кезде одақ көлемінде бірінші орын алған. Бүкіл одақ көлеміндегі 32 фармацевтикалық жоғары оқу орны болса, сіздер енді тарих білесіздер ғой. Сол кезде солардың ішінде біздің филиал кішкентай ғана 5-ші орын алған. Дәл осы алқалы жиында Қазақстан Республикасының денсаулық сақтау министрі мен академия арасында меморандум түзілді. Медициналық академияны 40 жылдық мерекесімен құттықтау үшін Нұрсұлтаннан келіп отырған арнайы қонақтардың бірі денсаулық сақтау саласының экс-министрі Жақсылық Досқалиев. Ол медицина саласы сапалы білімнің арқасында жетістіктерге жетіп отқанын сөз етті. Медицина саласының дамығаны трансплантациямен қазір өлшелінеді. Егер де мемлекетте органдың трансплантациясы дамыған болса, ол мемлекетте медицина саласы дамыды деп санайды. Осыған орай айтып кететін Қазақстанда трансплантация саласы өте дамып келе жатыр. Жүректі ауыстыра алады Қазақстанда, өкпені ауыстыра алады, бүйректі ауыстыра алады, бауырды ауыстыра алады. Және де мына жасушалар стволовые клетки дейді, сонымен де айналысып жасушалар. Соның ішінде қуантарлық жағдай осы өңірлерде, оңтүстік өңірде өздеріңізге мәлім, бұл жерде бүйректі ауыстыра алады. Бауырда ауыстырылады. Енді ойлаймын, келешекте жүректе болар. Денсаулық сақтау саласының алға дамып келе жатқанын сөз еткен қала басшысы, білікті маман даярлау мен жаңа технологиялардың арқасында талай жетістіктерге жетеміз дейді. Біліктілігін жоғары беріліп отқан білімнің сапалығын мына шетелден келген студенттер оқып жатқанын білдіреді. Мына атап кетсек, Үндістаннан, Өзбекстаннан, Қырғызстаннан келіп азаматтар осы академияда үлкен терең білім алуда. Медицина саласы Шымкент қаласына үлкен маңызды саланың бірі. Осы трибуна пайдалана отырып айтпай кетуге болмас. Біз мұны қазір денсаулық сақтау министрлігімен бірлесіп үлкен-үлкен мына жобалар дайындалып, келесі жылы осы медицина саласына жеке инвестиция тарту көздеп отырмыз. Сондай ақ медициналық академия өзінің көп функционалды ауруханасын салуды бастап кетіпті. Оның әлемнің озық технологияларымен жабдықтау жоспарда. Ол болашақта Қазақстандағы алдыңғы қатарлы аурухана болатынына сендірді. Яғни академия студенттері практикалық тұрғыда жоғары білімді болмақ. Аталмыш оқу ордасы өзінің атауын Оңтүстік Қазақстан мемлекеттік академиясы атағалы бері бұл жерден 18500-ға жуық маман даярланып шығарған. Қазіргі таңда оның 3500-дейі ғылымның шыңын шыңдап жүргендер. Дәл осы оқу ордасында бүгінгі таңда 400-ге жуық ұстаздар еңбек етуде. Нұрлан Пайызов, Нұркен Жалбиев, Нар-Ньюс.